38 жастағы алматылық белсенді Светлана Дружинина Алматы әкімінің орынбасары Сапарбек Тұяқбаевтың үстінен іс қозғата алмай жүр. Пандемия күшейгенде дәрі тапшылығын жоққа шығарған Тұяқбаевты тұрғын жалған ақпарат таратты деп жауапқа тартуды талап еткен. Меня разозлило то, что он заявил, что люди, которые не могут найти препараты, ловят хайп. Әкім орынбасарының дәрі таппай жүрген адамдар хайп қуып жүр деген сөзі шамыма тиді. Дәрі-дәрмек таппай сабылған адамдарды жақсы танимын. Бағасы 500 теңгеге жеткен парацетамолдың өзін таба алмай қалдым. Өзім осы мәселеге кезіктім. Туыстарыма дәріханалардан тауып бере алмадым. Найти в аптеке. Қазақстанда індет өршігенде дәрі-дәрмек қат болып, азаматтар дәріхана шарлаған тапшылық туралы шағым жиілегенде, Алматы әкімінің орынбасары Сапарбек Тұяқбаев қоймаларда дәрі бар препараттарды мүмкіндігінше жеткізіп жатырмыз деген. Тұяқбаев дәрі жоқ дегендерді бос даурыққандар деп сипаттаған. Если кто-то хочет просто хайповать, әлдегім хайп қуғысы келсе, тірлігі сол. Біз оларға көмектесуге тырысып жатырмыз. Инфрақұрылымды әзірлеп қойдық. Әлі дәрі-дәрмек жоқ. Деректер жалған деу шектен шыққандық. Бар ақпаратты жариялап дәлелдеуге әзірміз. Препараттарды жеткізіп жатырмыз. Өткен аптада 1 миллион дана дәрі-дәрмек жетті. Дәріхана препараттары жеткілікті. Достаточно количество у нас имеется, всё. Акция не хайповая продолжается. Әкім орынбасарының мәлімдемесінен соң Дружинина хайп қуып жүрген жоқ деген акция бастап қаладағы дәріханаларды аралаған. 15 дәріханадағы тапшылықты видеоға түсіріп, ахуалды көрсеткен белсенді Тұяқбаевтың сөзін көрінеу жалған ақпарат деп санайды. Зитмак есть у вас? Нет. Асуманер? Асуманер тоже нет. 23 шілдеде Дружинина Тұяқбаевтың үстінен полицияға шағым түсірген, бірақ арызы 16 күннен соң бірақ есепке алынады. Светлананың сөзінше полиция департаменті Тұяқбаев емес, әуелі белсендінің өзін тергеген. Она меня пригласила 10-го на, получается, допрос. 10-ші тамызда мені тергеуге шақырды. Полиция департаментіне тергеуге кіре сала тергеушіден неге 16 күннен бері Тұяқбаев тергеуге шақырылмады деп сұрадым. Тергеуші қылмыс құрамы белгісіз деді. Барлық ақпаратты сілтемесімен қосып бердім. Неге танысып шықпадыңыз дедім. Тергеуші жұмыс орнымда интернет жоқ дейді. Бізде шенеуніктер шектен шығып жатады. Көрінеу ақпарат таратты деп қарапайым азаматтарды дереу тауып жауапқа тартады. Ал шенеуніктер мұндай жазадан жалтарып кетеді. Высокопоставленные чиновники всегда уходят от ответственности. Алматы қалалық полиция департаментінің баспасөз хатшысы Салтанат Әзірбек шағымды кім қайда қарап жатқанын нақты айтпады. Ол тергеу басқармасынан хабар келу керек деді. Мен өзім күтіп отырмын, келген сәтте міндетті жіберем. Жобалап, бал ашпай отырайық, маған нақты жауап келсін қолыма. Бұл кезде ғана сізге нақты жауап беремін. Алматы әкімінің орынбасары Сапарбек Тұяқбаевтың өзі азаттыққа комментарий беруден бас тартты, бірақ өзін полиция әлі тергеуге шақырмағанын растады. Қазақстанда коронавирус жұқтырғандар күрт көбейгенде бірнеше апта бойы дәрі-дәрмек тапшылық байқалған. Азаматтар дәріхана алдында ұзын сонар кезекке тұрып, кейбірі басқа ел не қаладан дәрі алдыруға мәжбүр болды. Жергілікті әкімдіктер тапшылықты мойындағанымен денсаулық сақтау министрлігі мұны қолдан жасалған құбылыс деп атады. Ал көрінеу жалған ақпарат тарату бабы бойынша Қазақстанда жыл басынан бері барлығы 84 іс тіркеліп, оның 4-і сотқа жеткен. Аян Қылмұрат, Ильин Фазылбаев, Азамат Жанқатов, Азаттық ТВ.